Жаңа сіз әкеңіздің есімін айтып қалған болатынсыз. Осы жерде тұрған дүние туралы айтып өтіңізші. Есімі әкеңіздің Бақытжан, иә? Жүріңіз. Иә, бұл сыйлық па жоқ әлде? Бұл шынында да сыйлық. Осы бір Instagram дүниесінен көріп қалам да, осындай дүниелер жасап атқан. Негізі енді бұл ойламаңыздар, жаңа арғын руға бөліну, жаңа жүзге бөліну деп жүзге ешқашан бөлінбеймін. Сол әкемнің естелігі үшін осын дүниені жасатқам ғой. Әйтпесе мына жерде басқа дүниелер жазылып тұру керек қой негізі. Арғын Бақытжан деп ана үйде балашаға, ертең ағамның, ағайын туыстың балалар келген кезде әкемнің аты ешқашан ұмытылмасын деген ниетпен осындай үйге бұны ауылға беріп жіберем. Ауылда үлкен үй салып жатыр ағам. Сол жерде Құдай қаласа ілініп тұрсын, әкемнің есімі мәңгі жаңғырсын деген оймен ғана осылай жасатқам. Енді әкеңіз туралы естелікпен бөлісіп жатсыз ғой. Ол кісіден айырылып қалғаныңызға қанша жыл болды? Біраз болды ма? Біраз болып қалды, иә. 2012 жылы қайтты ғой. Сіздің жақсылығыңызды көріп үлгерді ма дегенім ғой. Сахнада жүргеніңізді, ән салғаныңызды. Иә, сахнада жүргенімді былай шет жағасын біразын көрді. Бірақ енді қызығын, жемісін көре ма деген кезде кішкене өнердің жаңағы өмірден кетіп қалды. Содан кейін де мен ана өзім бір авария болып кезінде сонда да болдым. Содан кейін тура содан кейін болған оқиға ғой бұл. Кішкене мен енді ана кейде шықпай кеттіңіз, көрінбей кеттіңіз деп жатасыздар ғой. Бір жағынан сол да маған бір себеп болды. Өйткені сол қызықты көре ма, енді сол әкем қасымда аяғы ақсаңдап алып жүрді, бүкіл жерге апарды, бүкіл жерге жаңағы қойын сатып мен жарыстарға жіберді, домбыра алып беріп мысалға. Сөйтіп жүрген әкем енді қызығын мен көрсетемін ба деген кезде жаңа өмірден өтіп кеткеннен кейін менде енді өнерге деген бір кішкене құлшынысым артпай қалды, болмай қалды. Содан кішкене өнерге ән жазуға да тоқтап қалдым да, сондай бір оқиғалар да болды. Сіздің әкеңіз жол апатынан қайтыс болды ма сонда? Жол апатынан қайтыс болды, иә. Інісі Мақсұтжан деген өзінің туған інісі ғой менің ағам. Сол інім менің Нұрсұлтан деген кішінім үшеуі келе жатқан ғой машиналық Ақтөбе жақтан. Сол кезде бір КамАЗға соғылып алдында отырған ағам мен әкем екеуі, әкем алдында отырған, ағам айдап отырған, сол екеуі де насмерт кеткен. Інім жаңа артқы лавабодан ұшып аман қалды.